Ассалауму алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Баламалы қуат көздерін дамыту келешектің қамы. Сондықтан саланы соңғы технологияларға икемдеп, инвесторлар тарту жұмысын ширату керек. Бүгін Экспо қалашығындағы жасыл технологиялар мен инвестициялық жобалардың халықаралық орталығын аралаған елбасы осылай деді. Нұрсұлтан Назарбаевқа жел, күн, су және геотермалды ресурстардың әлеуеті көрсетіліп, қатты тұрмыстық қалдықтар мен биомасса полигондары орналасатын цифрлық алаңның үлгісі таныстырылды. Әріптесім Рауан Мыңбаев ретмен баяндайды. Әлем бойынша жаңартылған қуат көздерін игеру аса қымбатқа түседі. Алайда жер шарын құрып кетуден сақтау үшін көптеген мемлекеттер тәуекелге барды. Солардың бірі Қазақстан. Елордадағы жасыл технологиялар мен инвестициялық жобалардың халықаралық орталығы былтыр ашылған. Экспо қалашығындағы бұл нысанға бүгін елбасы арнайы барды. Тұңғыш президентке жасыл экономиканы дамыту және экологияны қорғау саласында қолға алынған жұмыстар баяндалды. Айта кетейік, Қазақстан ауаға тарайтын зиянды заттарды азайту жөніндегі Париж келісіміне қол қойған. Я действительно высказал в 2010 году на сессии Организации Объединенных Наций. В 2015 году мы сказали, что Казахстан будет зеленый мост. Нас поддержали. И это все активно шло. Парижское совещание было по земному шару делать. Себестоимость электроэнергии альтернативных, они высокие пока. И по гидро. И по ветровой энергии, когда он будет конкурентоспособным с углем, только тогда будет двигаться. Поэтому развитие технологий здесь очень важно. Бұл елімізде соңғы 10 жылдық ішінде қолға алынған жобалар, жел және күннен қуат алып, тұрмыстық қалдықтарды кәдеге жаратып келе жатқан кәсіпорындар жұмысы тұңғыш президентке таныстырылды. Ол үшін орталықта арнайы цифрлық алаң құрылған. Еліміздегі геотермальды ресурстардың әлеуеті мен биомасса полигондарының орналасуын да осы жерден көруге болады. Хочу показать наш первый проект, который мы реализовали в прошлом году здесь, в Карагандинской области. Сізге Қарағанды облысы Сарайын қаласында жүзеге асырып жатқан жобамды таныстырғым келеді. Онда біз қуаттылығы 100 мегаваттық күн электростанциясын салдық. Биыл қаңтар айында іске қосылды. Ол Кегук желісіне электр қуатын береді. Қарағанды облысы әкімдігімен келісім жасастық. Осындай тағы 5 жобаны жүзеге асыру жоспарымыз бар. Вот это в Сарайын, какая мощность? 100 мегаватт. Пока 100, хотят 500. В этом моменте мы строим в городе Агадир следующие 50 мегаватт. Будем поддерживать. Ал бұл кең байтақ жерімізде жүзеге асып жатқан тағы бір жоба. Желден қуат алуға бағытталған инвестор шетелдік компания. Бұл желден энергия өндіруге арналған жаңа жүйе. Жыл бойы үздіксіз жұмыс істейді. Желдің екпіні 3 метрге жетсе болды. Қуат өндіруге кірісіп кетеді. Алматы облысында да тіршілік нәрі судан энергия өндіру қарқынды жүріп жатыр. Каскад атты жоба шеңберінде 3 бірдей станция салынады. 4 на начальном этапе. 4 станция бастапқыда салынады. Кейін олардың саны 9-ға жетеді. Салада тепе-теңдікті сақтау үшін күн электр станциясын салу жөніндегі жобаны әзірлеп жатырмыз. Сол арқылы Нұркент қаласы мен Қорғас аймағын электр қуатымен қамтамасыз ететін боламыз. Өйткені өңір қарқынды дамып келеді. Елімізде экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің және жаңартылған энергия көздерін дамытудың маңызы зор. Елбасы бүгін осылай деді. Бұл мақсатқа жету үшін тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу саласына озық технологиялар енгізіп, жаңа инвесторлар тартуға қажет. Тұңғыш президент солардың бірі исландиялық компания басшысымен кездесті. Исландияда үйлерді жылыту үшін 100% геотермалды энергияны қолданамыз. Соңғы 10 жыл бойы Қытаймен бірлесіп жұмыс істеп келеміз. Онда 60 қалада жобамыз жүзеге асырылды. Геотермалды энергияны пайдалану үшін мүмкіндік көп. Үй жылытудан бөлек электр қуатын да өндіре аламыз. Бұл ретте Қазақстанда өзінің артықшылығын пайдаланып, геотермалды энергияны кәдеге жаратса болады. Жобамыз ауаға тарайтын зиянды заттарды да азайта алады. На каком объекте хотите работать? We know that the resource... Қазақстанның оңтүстік облыстарында, әсіресе Түркістан облысында мүмкіндік көп. Сол жақта жобамызды бастағымыз келеді. Что нужно, чтобы начать? I need a partner. Қазақстанда серіктес керек. Алдымен зерттеу жүргізіп алуымыз қажет. Для нас совершенно новая отрасль. It's a brand new area for us. Будем обязательно поддерживать. Жаңадан қолға алынатын тағы бір жоба қатты қалдықтарды өңдеуге бағытталған. Алматы қаласында жүзеге асырыла бастады. Ілкімді іске финляндиялық компания тартылған. Уникальный проект. Не имеющий аналогов. Бұл Қазақстанда баламасы жоқ жаңа жоба. Алматы қаласындағы кәрі жүйелеріндегі қалдықтарды қайта өңдейміз. Оларды биогазға айналдырамыз. Нәтижесінде ауыл шаруашылығына қажетті 100 000 тонна тыңайтқыш аламыз.
Елордада қатты қалдықтарды өңдеуісіне ден қойған. Мұнда пластик бұйымдары кәдеге жаратылады. Пластик перерабатывается самостоятельно. Это уже работает? Да. Пластик қайта өңделіп болған соң Петропавлда әртүрлі бұйымдар өндірісіне қолданылады. Бірнеше кешен жұмыс істейді. Қазіргі уақытта қалдықтардың 15% игеріледі. Көрсеткішті 75%-ке жеткізуді көздеп отырмыз. Жобаны өзге өңірлерде де жүзеге асырғымыз келеді. Это надо сделать успешным, тогда можно будет всем показать, что это можно распространять. Назарбаев және Сейфуллин атындағы университеттердің шәкірттері де жаңартылатын энергия көздері саласында жан-жақты ізденіс жүргізіп келеді. Солардың бірқатары ауыл шаруашылығында. Сіз әр уақытта жасыл энергетиканы елімізде қолдап келесіз. Жаңа тарифтік саясатты енгізуді тапсырдыңыз. Және жаңа бірыңғай сатып алушы моделін енгізуді тапсырған болатынсыз. Сол тапсырманы орындау мақсатында Назарбаев университетінің жас ғалымдары Германия мен Ұлыбританияның озық тәжірибелерін зерделей отырып, Қазақстан энергетикасының моделін жасадық, және оны Қарағанды электростанциясында нақты сынақтан өткіздік. Нәтижесінде моделіміз жүйелік шығындарды төмендетуге мүмкіндік береді, тарифтік саясатты оңтайландыруға мүмкіндік береді, және 5%-ға дейін шығындарды үнемдеуге алып келді. Елбасы жобаларды саралай келе, әлкімдестерді аяқсыз қалдырмауды тапсырды. Мақсат – жаңартылған қуат көзі көлемін арттыру. Рауан Мыңбаев, Хасен Омарқұлов, Нұржан Ықыласов, Хабар 24. Сондай-ақ, бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Америка Құрама Штаттарының еліміздегі төтенше және өкілетті елшісі Уильям Мозерді қабылдады. Тұңғыш президент дипломатты Қазақстандағы миссиясының басталуымен құттықтап, жауапты қызметіне табыс тіледі. Басқосуда Қазақстан мен ақш арасында қалыптасқан достық қарым-қатынастың қазіргі ахуалы талқыланды. Кейін әңгіме бұл мемлекеттен тартылған инвестиция мен елімізде жұмыс істейтін бірлескен кәсіпорындар жайлы өрбіді. Өз кезегінде Уильям Мозер Қазақстанға алғаш келгендегі әсерімен бөлісті. Ақш елшісі елордамыз Нұрсұлтан қаласы қысқа мерзімде әлемге танылып үлгергендігін тілге тиек етті. Соединенные Штаты для нас очень важный партнер. Все эти годы у нас были только дружеские отношения. Со всеми президентами я имел хорошие контакты, отношения, и с последним президентом тоже. Поэтому у меня очень добрые отношения. Я уверен, что новый президент и дальше политика такая же будет отношения. Взаимного доверия, поддержка развития Казахстана, нашей независимости, экономические контакты между нашими странами. Самые большие инвестиции пришли из компаний ваших стран, почти 40 миллиардов долларов. Поэтому спасибо, что вы сегодня вручаете, для меня большая честь. Бұдан әрі ақш елшісі Нұрсұлтан Назарбаевқа Дональд Трамптың хатын табыстады. Онда ақш президенті елбасының өз өкілеттігін тоқтату және мемлекет басқару ісін саясаткерлердің жаңа буынына беру туралы шешіміне қолдау білдірген. Сізді еліңіздің тарихындағы осындай маңызды сәтпен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекет тізгінін 30 жылдай уақыт ұстаған аралықта сіз еліңіздің жоғары басшысы ретінде ұзақ уақыт бойы сақталатын жемісі мол мұра қалдырдыңыз. Және мен сіздің билікті конституциялық заңды жолмен беру туралы шешіміңізді ерекше бағалаймын. Сіздің өткен жылғы Ақ үйге сапарыңыз Америка Құрама Штаттары мен Қазақстан арасындағы ынтымақтастықтың нығаюына жасалған маңызды қадам. Біз елдеріміз арасындағы қатынастардың берік іргетасын қалай білдік және мен Америка бизнесінің Қазақстанмен экономикалық ынтымақтастықты дамыту үшін жаңа бағыттарды іздеуін жалғастырып жатқанына қуаныштымын. Сіздің өнегелі басшылығыңыздың арқасында Қазақстан үлкен жетістіктерге қол жеткізді. Мен сіздің президент лауазымдағы қолдауыңыз бен серіктестігіңіз үшін шексіз ризашылығымды білдіремін. Және президент Қасым-Жомарт Тоқаевпен осындай тығыз қарым-қатынастың болашақта одан әрі нығаюын асыға күтемін. Алдағы уақытта жаңа бастамаларыңызға тек сәттілік пен табыс тілеймін. Я очень благодарен президенту Трампу и это письмо президента с поддержкой. И я получил сигнал, что он хотел бы в будущем со мной встречаться, советоваться по нашему региону. И с президентом Трампом у нас сложились при встрече хорошие отношения. Я готов поддерживать такие контакты. Астана халықаралық қаржы орталығы бір ғана Қазақстанның емес, мұқым өңірдің қаржы хабына айналады. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев орталықтың басқарушысы Қайрат Келімбетовті қабылдау кезінде осылай деді. Елбасыға халықаралық құрылымның қазіргі қызметі мен жоспарлары баяндалды. Тұңғыш президент Астана халықаралық қаржы орталығына үлкен үміт артылып отырғандығын айтып, ауқымды жобаның табысты болғандығын қалаймын деп түйді. ВПЦА – это один из наших крупнейших проектов.
на которые большие надежды, что это будет финансовым центром не только Казахстана, но и региона. Мы сможем привлекать деньги сюда, и развиется он, как другие финансовые центры мира. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жұмыс сапарымен Батыс Қазақстан облысына барды. Президент облыс орталығы Орал қаласында жұртшылықпен кездесіп, кейін бірнеше әлеуметтік нысандарды аралады. Әріптесім Гүлжан Марқабаева әңгімелейді. Еліміздің батыс қақпасы Батыс Қазақстан облысы Ресей Федерациясының 5 бірдей облысымен шектеседі. Сонысымен де стратегиялық маңызды аймақ. Жері кең әрі қойнауы бай, әлемдегі ең ірі мұнай кенішінің бірі Қарашығанақ осы Орал өңірінде орналасқан. Елде өндірілетін мұнайдың 14%, ал көгілдір газдың 36% осы өңірге тиесілі. Бұл президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың облысқа жасаған алғашқы жұмыс сапары. Мемлекет басшысы өз сапарын жұртшылықпен кездесуден бастады. Елбасы Батыс Қазақстан облысына әрқашан айрықша назар аударып келгенін сіздер жақсы білесіздер. Орал батысқа шығатын басты қақпа. Сондықтан өңірді жан-жақты қолдау жалғаса береді. Жалпы облыстың географиялық жағдайы өте қолайлы, табиғи байлығы мол, өндірістік әлеуеті зор. Бүгінде Ақжайық жері қарқынды дамып келе жатқан өңір. Жақында облыс әкімін қабылдадым. Өңірдің тыныш-тіршілігінен хабардармын. Соңғы уақытта облыста көптеген оң өзгерістер болды. Жаңа бастамалар іске қосылды. Бұл облыс әкімі Көлгенов Алтай Сейдірұлының жұмысының нәтижесі. Батыс облысын 3 жылдай басқарып отырған Алтай Көлгенов облыс әкімдер арасындағы ең жасы, жас болса да жайықтың жайын баптап отырған басшы. Облыста осы жылдың қаңтар-наурыз айларында 605 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бүгін президент облыс басшылығына қосымша міндеттер жүктеді, соның бірі инвестиция тарту. Западно-Казахстанская область. Батыс Қазақстан облысы инвестициялық тартымды аймақ болу керек. Бұл міндет бүкіл мемлекетке қатысты. Себебі шетелдік инвестиция тарту стратегиялық мақсат. Мен жақында әкімдермен, министрлермен жиналыс өткіздім. Айтқаным, облыс басшыларымен министрлерге жүктелген тапсырмалардың тізімінде бірінші инвестиция тарту тұр. Инвестициясыз бірде бір ел әрі қарай көтеріле алмайды. Үкіметке келсек, олар облысқа жан-жақты қолдау көрсететін болады. Сондықтан мен әкімге Орал қаласында индустриалды аймақ құрылысын жеделдетуді тапсырамын. Президент жүктеген екінші міндет ауыл шаруашылығы кешенін дамыту, өңірде қой етін экспорты 3,5 есеге, сиыр етін жөнелту 21%-ке артқан. Дегенмен бұл салада еңбек өнімділігі тым төмен. Есесіне батыста бизнеске бет бұрып жатқандар көп. 2019 жылғы 1 сәуірдегі статистика бойынша өңірде 41300 шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 8,15%-ке көп. Бұл салада 113 мыңнан астам азамат нәпақасын тауып отыр. Драйвер региональной экономики. Өңір экономикасының драйвері табысты кәсіпкерлік ауқымын кеңейту. Әзірге бизнестің дамуы өңірде біркелкі емес. Шағын және орта бизнестің 90%-дан астамы. Сонда қамтылған халықтың 80%-ы Орал қаласы мен Бөрлі ауданына тиесілі. Неліктен өзге аудандардың әкімдері шағын бизнестің дамуын өздерінде ынталандырмайды? Бұл сұрақ. Тұрғындар мемлекет беретін мүмкіндіктер туралы білеме? Бұл таяу уақытта жауап берілуі тиіс басқа сауал. Әкімдікке тұрғындарды кәсіпкерлік бағдарламасына көбірек тартып, тұрғындарды бизнес негіздеріне оқытып, шағын несие беруді кеңейтуі керек. Әкімдік ел бойынша шағын және орта бизнеске беретін жаңа мүмкіндіктерді пайдалануы тиіс. Қолжетімді тұрғын үй, сапалы ауызсу, тегіс жол, қарапайым қазақстандықтардың өмірін жайлатудың негізгі факторлары осы. Мұндағы ауылдағы ағайынның тек 45%-ы ғана орталықтандырылған су ішеді. Президент бүгін бұл мәселені түбегейлі шешуді тапсырды. Бесінші міндет – бірінші класты инфрақұрылым жасақтау. Өзекті мәселенің бірі жол. 70%-ның жайы мәз емес. Бұл үлкен проблема. Мұндай жағдайда сын көтермейді деп санаймын. Бұл азаматтардың тек күнделікті өміріне ғана кері әсер етіп қоймай, өңірдің экспорттық транзиттік әлеуетін де төмендетеді.
Қазір Орынбор трассасы мен Касталовка, Жәнібек, Бөкей ордасы секілді үш оңтүстік ауданда жолды қайта жаңғырту жұмыстары жүріп жатқанын білем. Үкімет пен әкімдікке бұл жұмыстарда 2021 жылдың соңына дейін аяқтауды тапсырамын. Аталған мәселе менің жеке бақылауымда болады. Алғашқы жүздесу айтылатын мәселеде қордаланып қалғандай, мемлекет басшысы бүгін айтқан пәрмен тапсырмалар жергілікті жұртшылықты бір серпілтіп тастады. Біздерде түйткілді мәселе, өзекті мәселе, жол мәселесі. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, өткен жылы елбасы жол мәселесіне, жол құрылысына тоқталып, әсіресе Шалғайдағы Бөкей ордасы ауданы, Жәнібек ауданы, Касталовка аудандарына қатқыл табанды жол тарту мәселесін үкіметке тапсырған болатын. Біздің қуанышымызда шек болған жоқ. Президент қарапайым қазақстандықтардың еңбегін бағалау туралы жиі айтады. Игі дәстүр Батыс Қазақстан жерінде де жалғасын тапты. Облыстың дамуына үлес қосқан бірқатар азаматқа президенттің алғыс хаты табысталды. Биыл облыстың денсаулық сақтау саласына 4,2 миллиард теңге бөлінген. Осы жылдың қаңтар-наурыз айларында ана өлімінің бірде бір фактісі тіркелген жоқ. Бұл өңірде денсаулық саласына бөлінген көңілдің көптігін аңғартса керек. Сөзімізді растайтын тағы бір нысанға бүгін президент арнайы барды. Медициналық орталық биылғы жылдың басында іске қосылды. Ашылғаннан бері 400 адам қабылдадық, соны 20% балалар. Инвалид балаларды қабылдай аламыз. Осындай техника былай айтқанда, Астанада, Алматыда жоқ деп айта алады. Бағалары 3D аппараттың өзі 500 мың доллар болады. Орал трансформаторлар зауыты. Мемлекет басшысы қуатты трансформаторлар жасау процесімен танысып, зауыттың дайын өнімдерін көрді. Зауыттың жобалық қуаты жылына 10 мың трансформатор шығаруға есептелген. Өнімінің 95%-ін көрші Ресейге экспорттап отыр. Кәсіпорында 600 адам еңбек етеді. Бұл әзірге зауыт басшылығы жақын арада 2 миллиард теңгенің инвестициясын тартуға талпынып отыр. Ал ол өнім қуатын 1,5 есеге арттыруға мүмкіндік береді. Демек, жаңа жұмыс орындары ашылады деген сөз. Осы жерде президентке қарапайым заттар экономикасын құратын жобалар таныстырды. Өзіміздің фабрикалар мысалы, балаларға өзіміздің киімді жасайды. Я помню, здесь же была одна фабрика. Да, енді ол енді тоқтатпаған, қазір енді қайтадан жаңа инвесторлар осында салады. Біз енді өндіріс орындары бар, мынау бұрын шеттен сатып алатын, қазір өзімізде. Биыл білім беру саласына 64,5 миллиард теңге бөлінген. Өңірде 36 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары бар. Соның бірі бүгін президент басқан Орал ақпараттық технологиялар колледжі. Бұл жерде мемлекет басшысына IT орталықтың жұмыс таныстырылды. Бұл Мағжан Қыстаубаев, ол қазақтың қарадомалақ балаларынан IT технологияда айдарынан желесетін мамандарды әзірлеп шығуға болатынына шүбәсіз сенеді. Темір терсек деп айтам, негізі модельдер, прототиптер, балалар соны осында жаса беруінеді. Әрине, ол бір инновациялық ештемес жоқ, бірақ та осында біздің адамдар, студенттер өздері жасап жатыр. Кім біледі, бүгін соны жасайды, мүмкін 2 жылдан кейін өздері ертең Tesla-ға ма, болмаса SpaceX-ға ма арналған әдейі бір патенттік әдем затты ойлап табатын болады. Осы жерде президентке Санды Қазақстан бағдарламасы аясында облыста жүзеге асып жатқан жобалар таныстырылды. Өңір басшылығы Оралды ақылды әрі халық үшін ыңғайлы қалаға айналдыруға кірісіп жатыр. И проект Норис в лице Акимат области наблюдает за ходом реализации данного проекта уже в онлайн-режиме. Қасым Жомарт Тоқаевтың батысқа жасаған сапары бүгін аяқталды. Президент жүктеген міндеттер батыстағылар жүзеге асарын уақыт көрсетеді. Батыс Қазақстан облысы еліміздегі елеулі өңірлердің бірі. Негізгі себебі шекарада тұр, яғни геосаяси салмағы басым. Сондықтан бұл аймақтың экономикасы қуатты, әлеуметі мығым, ал руханиятының бай болмағы керек. Бүгін президент облыстағы оң өзгерістерді бағалады, кем-кетігін меңзеді. Тұтас алғанда батыс қақпа берік тұр деп сеніме айтуға болады. Жомарт Қабаев, Айдос Меделбеков, Асхат Әзіретханов, президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24, Батыс Қазақстан облысынан. Сириядағы оқ пен оттың ортасынан тағы 231 қазақстандық құтқарылды. Жусан операциясы аясында елге қайтарылғандардың 156-сы бала, 29 әйел, тағы 16 ер азамат. Енді солардың жат жерде лаң салып террорлық әрекеттерге қатысқандарда өз заңымыз бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Сирияға барып сергелденге түскендер мен олардың туыстары бүгін тілшілерге сұхбат берді. Бастан кешкен сұмдықтарын әріптесім Қорған Төреқожа тыңдап қайтты. Сирияны жұмақ көріп кеткендер жылап келді. Басым бөлігі қарулы қақтығыс аймақтарында құжаттарын жоғалтқан. Жатағымның жетегімен Шам еліне кеткендер мамырдың 7-сі мен 9-сы аралығында елге қайтарылды.
елбасының шешімімен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың санкциясын сәйкес ұйымдастырылған Жусан операциясының екінші кезеңі сәтті өтті. Жолдасына иланып, 2013 жылы Түркия арқылы Шам еліне өтіп кеткен мұна әйелдің өкініштен өзі көртініп отыр. Алдымен жүзін көрсетпеуді өтінді, кейін ағынан жарылып, көргенін баяндап берді. Айтқаны адам сенгісіз, бірақ ақиқат. Теріс ағымдағы содырлар Сирияда әйелге мал шағырайды, сондықтан күн көру мүмкін емес. Сұрақсы сол тұтқындағы бір келіншек орташа есеппен 4-5 рет күйеуге тиеді, одан асса 19 рет күйеуге шыққан әйелдер де бар ол жақта. Жаңағы сондай жағдай істейді олар. Күйеуі жоқ әйелдің мысалға қайтыс болатын болса 4 ай 10 күн үйде деген нәрсе бар. Жаңағы траур дейді ғой, соны күтеді. Сол күн біткеннен кейін ол жерге неше түрлі еркектер келеді әйелді алуға. Сондай олар өздері жағдай істейді. Яғни әйел күйеуі қайтыс болған әйелді бір үйге алып келеді, ол жерде көп әйелдер тұрады, ол жерде тамақ жоқ, су жоқ, әйелдер амал жоқтан күйеуге шығып бастайды. Ал мына әйелдің Сирияға баласы мен келіні кеткен екен, олы сол жақта көз жұмған, көрер жарығы бар екен, келіні мен немересі Қазақстанға қайтарылды. Баласынан айырылған ананың қазір көңілі жүдеу, жүзі солыңқы, туған баладан айырылу оңай ма? Высшее образование, завод. Ребенок был самый, как говорится, золотой. Олым жоғары білімді еді. Қарапайым тілмен айтқанда алтын бала болатын. Оқуын қызыл дипломға тәмамдаған. Әке-шешесін еңіретіп, жат жерге кетіп қалады деп, үш ұйықтасам да түсіме кірмеді. Теріс ағымдағылар оның миын улап тастаған болу керек. Бұл өзгелеріне үлкен сабақ болса деймін. Мамырдың 7-сі мен 9 аралығында елге қайтарылған 231 адамның 156-сы бала болса, соның 18-і жетім. Олардың ата-анасы қарулы қақтығыс аймақтарында қайтыс болған, яки хабар ошарсыз кеткен. Жетімдер енді туыстарына қайтарылады. Жалпы елге оралғандардың арасында 7 жасқа дейін 107, 7 мен 12 жас аралығында 43, ал 12 жастан асқан 6 бала бар. Жартысынан астамы шетелде дүниеге келген. Жалпы Жусан операциясының екінші кезеңі ақыштың қолдауымен жүзеге асты. Елге қайтарылған азаматтар Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары, Атырау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Ақмола, Алматы, Қарағанды, Түркістан, Маңғыстау облыстарының тумалары, террорлық ұйымдарға қатысы бар кей азамат енді қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қазақстанға келгеннен кейін 16 ер адам мен 4 әйел адам Даиш жағында террористік іс-әрекеттерге қатыстығы күдігімен тұтқындалды. Олар қылмыстық істерін тергеу орындары бойынша Нұр-Сұлтан, Атырау, Орал, Ақтөбе, Қарағанды және Шымкент қалаларына айдауланды. Қалған 55 әйел адам балаларымен бірге Ақтау қаласының маңындағы арнайы 16 орталығына бір ай мерзіміне орналастырды. Медициналық тексерістер өткізіліп, карантин белгіленді. Қосымша олармен психологтар, теологтар, үкіметтік емес ұйымдардың қызметкерлері жұмыс жүргізуде. Жусанның бірінші кезеңінде елге 47 қазақстандық қайтарылған еді. Осы жолы 231, Сирияда әлі 300-ге жуық азаматымыз бар. Оларда жыл соңына дейін елге әкелінуі мүмкін. Жалпы осы кезге дейін Шам өлкесінде ұзын саны 300-дей отандасымыз мерт болған. Қорған Төреқожа, Жандос Битабаров, Мейрамбек Ахмаханов, Хабар 24. Петропавлдағы көп қабатты үйдің тұрғындары үш айдан бері көгілдір отынсыз отыр. Мұнда ақпан айында газ жарылып, үйдің есік терезелері қирап, қабырғалар шытынаған еді. Сол кезде қалалық әкімдіктен отбасыларға өтемақы беріліп, жөндеу жұмыстары жүргізілген, бірақ газ мәселесі әлі күнге дейін шешім таппаған. Бұхараның базынасын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Анна Ленчикова жалғыз тұрады. Зейнеткер күнделікті ас суын қуат көзімен дайындайды. Үйде газ жоқ, сондықтан үнемдеуге тура келеді дейді ол. Жарық көп тартады, теледидар, тоңазытқыш бар. Бәрін қосқанда қымбатқа шығады. Бұл үйдің 5-ші қабатында ақпан айында газ жарылып, пәтер қабырғалары құлап қалған еді. Төтенше жағдайға байланысты үш отбасы уақытша баспанаға көшірілді. Қалалық әкімдік есебінен жөндеу жұмыстары жүргізіліп, өтемақы берілді. Бірақ газ қосылмады.
Бірінші майға дейін береміз деп обещат еткен. Бірінші май өтті, міне тоғыншы майға дейін обязательно береміз. Қазір ораза жүріп жатыр. Мінекей ауыз ашар. Береміз, береміз, тоғызына дейін береміз. Әлі жоқ мінекей. Уәде беріп істемейді. Қалалық әкімдік қызметкерлері жағдайдан хабардар. Олардың айтуынша қалпына келтіру сараптама және тағы басқа жұмыстарға 13 миллион теңге бөлінген. Енді сол жұмыстарды қабылдап алу керек екен. Ведутся работы по қазіргі таңда нысанды пайдалануға беру мәселесі қарастырылып жатыр. Сонымен қатар тапсырыс беруші авторлық және техникалық қадағалаудың шешімін зерттейді. Газ содан кейін ғана беріледі. Нақтырақ айтсақ, газ осы аптаның соңына дейін беріледі. 40-ына шыдаған 41-іне де шыдайды. Тұрғындар, жауаптылар осы жолы уәдесінде тұрса болды дейді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар 24. Алдағы кезектен тыс президент сайлауына 28 шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының 94 журналисі аккредиттелді. Бұл туралы бүгін орталық сайлау комиссиясының мүшелері мәлімдеді. Сайлау учаскелерде алдағы саяси науқанға дайын, бір ғана Қостанай облысында 782 сайлау бөлімшесі жасақталған. Қазір оларды қажетті құрал-жабдықтармен, баспа үнемдермен қамтамасыз ету жұмыстары жүріп жатыр. Облыстағы аумақтық учаскелік сайлау комиссияларының құрамы биыл 30%-ке жаңарған. Заң талабы бойынша олардың барлығы 24 сағаттық оқу курсынан өтуге міндетті. Бүгінде 3-тен бірі оқуын тәмамдап, тиісті сертификатқа ие болған. Біз өзіміз 36 сұрақтан тұратын тест дайындадық. Сол арқылы комиссия мүшелерінің сайлауға қатысты заң талаптарын, дауыс беру тәртібін қаншалықты меңгергендігін тексереміз. Соған орай оқу курстары кезінде қандай мәселелерге мән беру керектігін ескеріп отырамыз. Кезектен тыс президент сайлауына қатысатын үміткерлердің үгіт-насихат жұмыстары әлеуметтік желілерде қарқын ала бастады. Дегенмен кандидаттар сайлауалды бағдарламаларын халыққа жан-жақты түсіндіріп, кеңінен насихаттау үшін бұқаралық ақпарат құралдарының мүмкіндігін пайдалануы керек. Әсіресе телеарналардың рөлі зор дейді. Белгілі саясаттанушы Айдос Сарым. Кандидаттар қанша талпынса да бүкіл аймақтарды кезіп, аралап, сайлаушылармен кездесе алмайтын ескеретін болсақ, енді оларға өзінің бағдарламасы туралы ақпарат жеткізуге, өздері туралы әңгіме айтуға, немесе белгілі бір үндеу тастауға, сөзсіз ол теледебат, немесе осы телехабарлар арқылы тарағаны менің ойымша барынша дұрыс сияқты. Қазір үгіт-насихат жұмыстары жүріп жатыр. Әуелі сайлауалды бағдарламалар жазылған парақшалар жарияланады. Содан соң тұрғындармен кездесулер басталады. Сол кезде халыққа кандидаттар өздерін қаншалықты көрсете біледі, сайлауалды уәделеріне қаншалықты сендіре алады. Мінекей дауыс берудің нәтижесі осыған байланысты болады. Шымкентте